Міне салқын самалмен көкжиектен көтерілген күнді аймалап, қыркүйектің ғажап бір таңы атты. Тіршілікте күнделікті ырғағымен жаңа күнді бастап кеткенге ұқсайды. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, бүгін жұма, қыркүйектің 5-і. Біздің бүгін хабарымызда қазақ халқының шипалы сусындарының төресі қымыздың пайдасы жайлы біліп, Ариран Кореяның рухани маяғы көрмесін тамашалап, әлемнің мәдени жаңалықтарын саралап, визуалды кітапхананы аралай отырып, Парижден жүлделі оралған өнерпаздарымыз жайлы біле аласыздар. Қайырлы таң ағайын, ал енді 5-ші қыркүйекті айшықтаған маңызды оқиғаларымызға келсек. 1933 жылы 5-ші қыркүйекте Алматыда Михаил Лермонтов атындағы Республикалық орыс драма театры ашылды. Алғаш театр Семейде ұйымдастырылып, кейін Алматыға ауыстырылды. Театр сахнасының пердесі Треневтің «Любовь Яровая» қойылымен ашылғаны бәріміздің есімізде. Ал 1964 жылы орыс халқының талантты ақыны Михаил Лермонтовтың 100 жылдығына орай театрға оның есімі берілді. Құрметті көрермен, ғасырлар бойы қазақ халқының тарихы мен тұрмыс-тіршілігі жылқы жануарымен тығыз байланысты болды. Қымыз ауруға ем, сауға қуат. Қымыздың денсаулыққа тигізер пайдасы ғылыми тұрғыдан әлі зерттеліп біткен жоқ, өйткені қымыздың құрамындағы С дәрумені сиыр сүтімен салыстырғанда 10 есе көп. Оның емдік қасиеттері көптеген ауруға ем екені бәрімізге белгілі. Тақырыпты әріптестеріміз тарқатады. Қымыздың құрамындағы С дәрумені сиыр сүтімен салыстырғанда 10 есе көп. Жақында ғалымдар тағы бір жаңалық ашты. Төрт түліктің ішінде биенің сүті ғана альбуминдік қасиетке ие екен. Демек, бие сүті ананың сүтімен пара-пар. Мысалы, мынау бронх ауыратындарға, астмаға, өкпе ауыратындарға өте пайдалы. Содан кейін жаңағы саумалы адамның өт жолдарын тазалайды. Ішкі құрылыстарын тазалайды. Ғалымдардың жүргізген зерттеу бойынша қымызбен безгек және жөтел ауруларын емдеуге болады. Қымызбен емделгенде қан құрамындағы қызыл түйіршік көбейеді. Тамырдың соғуы жиілеп, қан айналымы жылдамдайды. Негізі саумалдың денсаулыққа пайдасы зор. Бірден сауған сәтте ішіледі, ол мысалы адамның организмі 35-36 градус болса, ал қымызбенің биенікі 40 градус. Мысалы сауған кезде сауа салыменен ішетін болса, ол адамның қан айланымын жылдамдатады. Қан айланымын жылдамдатады да, содан адамның денсаулығын жаңағы жақсартады. Мысалы өтті қуалайды дейміз, өтті олып қалады ғой, өтті олады, содан кейін бауыр тазалайды дейміз. Адамда мысалы ішектерін тазалайды. Біз мысалы 5 мезгіл, 4 мезгіл сауатын болсақ, соның 4 мезгілінде бір рет ішіп қоя салуға болмайды. Мысалы ертең бір рет саудың іштім, ашқарында дей салуға болмайды. 4 мезгіл саудың ба, 4 мезгіл соны жылда ішіп отырсаң, оның мыңда бір пайдасы. Сонымен есте сақтаңыз, ашығудан кейін қымыз ішу буын ауруларына өте пайдалы. Адам денесінің күш қуатын арттырады, бүйрек пен бауырды қанықтырады, қан тамырларын тазалайды екен. Жалпы қымыз іштегі ыстықты азайтады. Қымыз адамның физикалық жағдайын жақсартады, тәбетін ашады. Денсаулық бірінші байлық дегенде өз денсаулығыңызды күте біліңіз. Ал енді соңғы мәдени жаңалықтарды естеріңізге саламыз. Құрметті оқырман, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты ақын Рафаэль Ниязбековтің 3 томдығы Қазақ ақпарат баспасынан жарық көрді. Ал Алматының Қазнұр баспасынан Тұрсынәлі Ырыскелдиевтің көп томдығының 8-ші, 9-ші, 10-ші және 11-ші томы жарық көрді. Көп томдыққа көпшілікке танымал Таң жарық, Бекзаттың ғашықтары, Қызғаныш, Текетірес, Қанды қараш сынды көлемді пьесалар мен шағын комедиялар топтастырылған. Таяуда Қазақстанда Алты Алаштың тарихынан сыр шертетін Қазақ елі музыкалық альбом жазылды. Жаңа туындының авторы сазгер Сайранбек Жентсенбі. Жинақ драматургиялық сипатта берілген ішкі қуаты мол сюжеттермен өріледі. Құрметті көрермен, Ариран Кореяның ұлттық маягы. Корей халқының басынан кешірген тар жол тайғақ кешуде шырқалған халық әні бүгін аңсаумен сағыныштың, сүйіспеншіліктің, махаббаттың символына айналған. Тақырыпты көрерменді тамашалап қайтқан әріптестеріміз өрбітеді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық музейінде Оңтүстік Корея Республикасы ұлттық этнографиялық музейінің көшпелі көрмесі өз жұмысын бастады. Көрме Ариран Кореяның рухани маягы деп аталады. Ариран Корей халқының тарихындағы зұлмат замандарда туған ән, оның қай ғасырда, қай заманда дүниеге келген ешбір адам тап басып айта алмайды. Жат елде жүріп туған жерін аңсағанда, ғашық жарды сағынғанда, анасының мейіріміне шөлдеген жан
осы әнді шырқап сағынышын басқан. Ариранга – бұл Корей халқының гимнінен айналған ән. Өйткені мұндай ән барлық халықтарда бар. Ол азапты күресте туған. Бұл ән қуаныш пен қайғылы күндерді шырқалады. Ән толғанысқа толы, рухты көтереді. Ариранга әні қиын замандарда бүкіл дүние жүзіне тарыдай шашылған Корей халқымен таралған. Осы көрмеде Корей халқының тарихымен мәдениетінен сыр шертетін киімдер үлгісі, ойыншықтар, сәнді қалталар, күнделікті қолданылатын заттар мен бұйымдардың атауы Ариранг деп аталады. Бүгін Ариранг Корей ұлтын әлемге танытатын брендке айналған. Мына көрме несімен қызық? Бұл көрме біріншіден бір халықты біріктіретін Ариран әнінің айналасында тоқайласқан дейміз бе, қалай сөйтіп айтуға да болады. 2012 жылы қорғауға алынған мәдени мұралардың тізіміне Ариранг әні де енгізілген. Көрмеге келушілер әлемнің түкпір-түкпірінде жүрген корейліктердің алуан түрлі үлгіде айтқан Ариранг әнін бейнетаспаның көмегімен тамашалай алды. Қазақстан мен Корей халқының арасындағы рухани әрі мәдени байланыстарды нығайтуға, достық пен іскерлік қарым-қатынастарды дамытуға бүгінгі шараның игі әсері мол. Бүгінгі көрме экспозициялар біздің халықтарымыздың тағдырлас екенін көрсетеді. Бейбітшілікке тек достық пен келісім жағдайында қол жеткізуге болады. Көрмеде 240-тан астам бірегей жәдігерлерді тамашалауға болады. Ариранг Кореяның рухани мәйегі көрмесі Корей халқының жан жүрегінің поэтикалық рухын тануға жол ашты. Келушілер өткен заман рухын сезініп, мәдениет пен өнер туындыларымен сусындады. Біздің президентіміз айтты ғой, Қазақстан халықаралық аренаға шықты. Шыққан кезде біз өзімізді көрсетуіміз керек, өзгенді көруіміз керек. Әр мемлекет халықтың мәдениетін түсіну үшін салыстырмалы түрде бәрін көруіміз керек. Оңтүстік Корея мен Жапонияда, Қазақстанда табыспен өткен ғажайып көрме өз жұмысын Өзбекстанда жалғастырмақ. Өнердің көрікті көшіне ілесіп, киелі сахнада бағын сынау үшін әрбір әнші біріншіден батыл, аса дарынды, ізденіс пен еңбектен қашпайтын табанды болу керек. Егер де әнші осы талаптардың өдесінен шыға алса, өнерде оның табысқа жететін айқын. Өнерде таласы бар талантты әншілеріміздің бірі Інжу Әнуарбек қызымен бүгін сұхбаттасудың сәтті күні екен. Қайырлы таң, Інжу, студиямызға қош келдіңіз. Студиямызға қалай жеттіңіз? Бүгін таңғы сағат нешеде ояндыңыз? Тамаша жеттім, енді сьемкаға дейін біраз жөнделіп алу үшін біз қыз балалар негізі ерте тұрамыз, сол себептен 6:30-да. А негізі күн сайын нешеде оянасыз? Әр кезде әрқалай. Кейде егер де студияда, дыбыс жазу студиясында түнімен жұмыс істеп қалсақ, 12-де де тұруым мүмкін. Ең бастысы мен үшін 9 сағат ұйықтау шарт қазіргі таңда, өйткені онсыз күш-жігерің жиналмауы әбден мүмкін. Түсінікті. Енді өзіңізді көпшілік әнші ретінде таниды. Жалпы обаста қалай келдіңіз бұл өнерге? Қандай әнші келіктеріңіз? Негізі кішкентайымнан ән айтып би билейтінбіз. Үлкен сахнаға келуімнің себебі әуелі Алла, Алладан кейін Дінмұхаммед Серікұлы продюсерімнің арқасы. Осы уақытқа дейін бірге мені жұмыс істеп, жаңа биіктерді бірге бағындырып келе жатырмыз. Дегенмен білетініміз 9, білмейтініміз 99, сол себептен әлі де көп деген, шыңдайтын көп деген жаңандай жұмыс істейтін жерлеріміз өте көп. Қазақстан ұлттық арнасының таңғы бағдарламасында өзіңізді жүргізушілік қырыңыздан да таныған едік. Теле жүргізуші болу сіздің бойыңызда қандай қасиеттерді қалыптастырды? Негізі теле жүргізушілік деген мен үшін бір жаңа әлем болды, өте қызықты әлем болды. Оған келу үшін бір жыл көлемінде мен дайындалдым десем артық айтпаймын. Сондай табандылықта, шыдамдылықта мынау көптеген сол жүргізушілікке дайындалған кезде көптеген әдебиеттерді оқи шықтым. Сөзді мынау айтады ғой, көре-көре көсем боласың, сөйлей-сөйлей шешен боласың деп. Көптеген жаңа басқа тілмен айтқанда практика. Сол практикадан өтіп, бірақ жүргізушілердің жұмысын өз шыны керек бұрында мен өз басым жеңіл деп ойлайтынмын. Бірақ басыма тиген соң қиын екенін сезіндім.
Бірақ не түйдіңіз ол нәрседен, ол мамандықтан? Шыдамдылық, табандылық, және де қайсарлық болу керек міндетті түрде. Және білімді болу керек. Ашықтық, мен ашылдым деп айтсам болады. Ке, ең басында мен камерадан сәл қорқып жататын болсам, ол кезде менде кәдімгідей камерадан қорқу деген мүлдем жоқ болды. Және де өзіңді әрқашан мынау тәрбиелеу үсті. Әрқашан ізденіс үстінде болады екенсің, және де барлық жаңалықтардан хабардар болып жүреді екенсің. Әнші болу да оңай емес, үлкен ұйымдастырушылықты, жаңа қаржын талап етеді. Қазір осының бәрін қалай ұйымдастырып үлгеріп жүрсіз? Барлығын жаңында бір жүйеге келтіріп қойсаңыз, үлгеруге болады екен негізі. Өйткені көп деген уақыт бізде мынау ғаламтор жүйесіне алып жатады. Жаңағындай соцсети деп жатамыз ғой, соған көп уақыт кетіп жатады. Керек емес дүниелерге көп уақыт кетіп жатады. Соның барлығын шетке сырып қойып, тек керек уақытында ғана мен бір тәсіл ойлап таптым. Будильникті қойып қою керек, оятқышты. Кәдімгідей 20 минутқа, 15 минутқа қойып қою керек. Сол кезде ол шылдырлаған кезде ештеңе тыңдамай шығып кету керек. Немесе шында да көп уақытыңды алады. Ал жалпы жүйелі түрде өзіңді күніңді, күн тәртібін сақтайтын болсаң, барлығына да үлгері болатыны көзім жетті. Репертуарыңыз қазір өзі қанша әннен тұрады? Әнді таңдай білу енді ол да қиын дүние ғой. Оның сәт немесе сәтсіз болып шығу да мүмкін. Халық кейбір кезде қабылдамай жатады. Оның барлығы әрине бар. Дегенмен репертуарымда міне 30 әннен асты. Оның ішінде халық әндері де бар, ретро әндері де бар. Жастарға арналған авторлық әндері де көп. Бірақ оның ішінен халықтың көңілінен шығып жататын, әрине біз қазақ болғаннан кейін қазақи әндер көбірек шығып жатады. Мынау жастарға деген арналған әндер әр орта әр түрлі, сол себептен қай ортаға барсам, сол ортаға менің әнім дайын. Үлкен кісілердің ортасына барсақ, ол жерде де сол кісілерге арналған әндер айтылады. Жастардың ортасына барсам, ол жерге де дайындалған әндер бар. Сол себептен репертуарым жан жақты бай деп айта аламын. Оған үлкен себебін қосып жүрген Арманбек Сұлтан ағамыз, Денис Беляев, Ибрагим Иса, Талант Арынғали. Енді көп айта берсем, Бауыржан Өскенбеков бар. Өте көп. Мақсат Ынтықбаевтың жаңа міне ән жазып жатырмыз. Ақындарда, композиторларда, жаңында продюсерімнің да барлығымыздың қосыла жұмыла жасаған еңбегіміз, мен ойлаймын, жаман болмайды. Енді өзіңіздің әлеуметтік желіңізді қарап байқап бақылап отырамын. Ол жерде сіз шығармашылықтан гөрі көбінесе жаңағы фитнес жаттығулар дейді ғой, өзіңіздің үнемі жиі айналысатын спорт түрін насихаттайсыз, қыздарды шақырасыз жаңа сымбатты болуға. Бұл сіздің кәсібіңіз бе, сонда екінші? Негізі қазір кәсіпке ұласып кетті. Дегенмен мақсат басында ондай болған жоқ. Бізде әрқашанда айтуға шаршамаймын. Осыдан бір 10 жыл бұрын фитнес залдарында тек қана орыс әйелдерді, ұлт өкілдер, орыс өкілді ұлттарды көретінмін, қыздарды. Басқа да ұлттар келіп жататын, қазағымыз аз болатын. Сонда мен ойланатым, неге біздің қазақтың қыздары жоқ? Өйткені фитнес бағдарламалар қазір келіп, шешініп алып, бір жерде ойнап кету, немесе бибилеп кету, секендеп кету деген ұғым біреуінде қалыптасқан, біреуі басқаша түсінеді. Оны мен дұрыс түсінуге шақырам, өйткені фитнес бағдарламалардың барлығы қазір адамның денсаулығын түзетіп, салауатты өмір салтына бейімдейді. Сол себептен ол өте пайдалы нәрсе, ал қазақ қыздары оған бет бұратын болса, ол келер ұрпақтың үлкен бір денсаулығы деп білем. Сол себептен қыздар келіп жатса, мен оның үстіне көбейем. Қазір тек қана қыздар, қазақ қыздары көп. Ал жалпы біз Алтынай екеуміз бастадық, жай бибилеуден бастадық. Содан кейін Алтынай ханымның шында да дене сымбаттылығы жарасып келе жатқан соң, артық салмақтан арылып жатқан соң, одан адамдар сұрай бастады. Сөйтіп-сөйтіп бізде келекші, бізде барайықшы деген ұсыныстар көп болған соң, мен бас тарта алмадым. Түсінікті, енді бұл да бір тамаша іс, жалғасын таба берсін деп тілек білдіреміз. Біздің білетініміз, сіз жақындағында жаңа бейнебаян шығардыңыз, жаңа ән, жаңа бейнеклип, осы туралы сөйлесеңіз. Бейнебаян Five Studio деген орталықпен түсірілді, Толқын Сейдолла қызының жаңа басқаруымен. Imatum Production деген жігіттердің, режиссер жігіттердің үлкен еңбектері деп білем, барлығын қосыла жұмыла жасаған еңбектері, жаңандай
Иманбеков Шыңғыс, Тумарбаев Ильяс деген жігіттер, режиссер болды. Және Ойкап деген жігіттерге де алғысым шексіз. Бишілер тобы. Енді ең алдымен әрине Аллаға, содан кейін продюсерім Дінмұхамед Серікұлына. Екі аптаның ішінде жиналып, тез-тез түсіріп тастадық. Негізі идея клип түсіруге бір ай бұрын болатын. Әнін жазған Мақсат Ынтықбаев, сөзін жазған Талант Арынғали. Алло, алло деп аталатын әнін, бейне баянын, мен ойлайым, менің көрермендерім тыңдарымнан, және бүкіл Қазақстанның біздің тұрғындарымызға, қазақстандықтарымызға ұнайды. Ендеше жаңа бейнеклиптің тұсауын кесейік, тамашалайық. Сұхбатыңызға көп-көп рахмет, сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Құрметті көрермендер, ал дәл қазір Жуан Өрі қызының жаңа «Алло, алло» деп аталатын бейнебаянын тамашалаймыз. Өнерсүйер қауым қазіргі кезде еліміздің көптеген театрлар шығармашылық гастрольдерге шығуға дайындалып жатыр. Театр маусым басталғанша еліміздің көптеген қалаларында өнерге сусап отырған көрермендеріміздің назарына ең таңдаулы қойылымдарын ұсынып, өз өнерлеріне тәнті етпек. Бұндай тамаша дәстүр сахна тарландарына халықпен жүздесудің бақытын сыйламақ. Құрметті көрермен, ал біз хабарымызды әлемнің мәдени жаңалықтарымен әрі қарай өрбітеміз.
Лос-Анджелесте кемелер фестивалі кезінде шығарылған 11 тонналық үйрек макеті енді басқа орынға көшірлет. Әлемдегі ең үлкен макет бейіктігі 6 қабатты үймен тен. Бұл өте үлкен үйрек. Мен мұнда үйрекпен бала күнімде суға шомылатынмын. Алып ойыншықты тасымалдау шарасын көруге көп адам жиналған. Айта кету керек, биыл дәл осындай алып ойыншықтар Азия шығанақтарында, Пекин мен Тайваньда қойылды. Розетта шырылымы деп аталған аппаратты Германиядағы Европаның ғарыш агенттігі мамандары тура 10 жыл бақылауда ұстаған. Осы мерзім аралығында құрылғы жер шарын 3 рет айналып, 3 жылдан бері күн жүйесінің маңайында тұрақтаған. Енді бұл аппарат өзінің діттеген жеріне Чурюмова-Герасименко кометасына жетті. Енді мамандар аппарат көмегімен нақты суреттер алып, ақпараттар жинақтай алады. Мамандар қараша айында аппарат Чурюмова-Герасименко кометасымен бірге күн жүйесін зерттеуге бағытталады деп отыр. Құрылғының міндеті 2015 жылдың 90 айында аяқталады деп жоспарланған. Кафеға барып Шотландия тәуелсіздігіне қатысты өткізілген референдум нәтижесін білуге болады. Эдинбургтағы екі наубайхана клиенттерге осындай тосын сый жасауды ұйғарған. Таңқурай қосылған ақ түсті шоколады бар кекстер үш үлгіде. Біреуі «я», «жоқ» және «қалыс қалған» белгісімен. Біз қызықты әрі ерекше нәрсе жасауды жөн көрдік. Меніңше осы сыйымыз біздің тұтынушыларға ұнаған тәрізді. Олар сауалнамаға қатысып, нәтижесін өз көздерімен көреді. Өте қызықты акция болды. Наубайхана иелері апта сайын ерекше дауыс берудің нәтижесін тақтайшаға жазып отырады. Мұндай тәттілерге жергілікті тұрғындар ғана емес, туристер де өстене бастаған. Дегенмен Шотландияның тәуелсіздігі жөніндегі нақты референдум қыркүйектің 18-іне белгіленіп отыр. Әдетте кітапхана мәдени ағартушылық мекеме болып табылады. Кітапхана баспасөз шығармаларын жинау, сақтау, насихаттау мен оқырмандарға баспасөз шығармаларын берумен мәдени ағарту және ғылыми көпшілік жұмыстарын ұйымдастырумен шұғылданады. Мұндай кітапханада көптеген қызметкерлер қызмет атқарады. Алайда бүгін оқырмандар визуалды кітапхананың көмегіне жиі жүгінетін болып жүр. Әріптестеріміздің бейнесюжетіне зер салайық. ...2014-5 халықаралық заманауи өнер фестивалі қала тұрғындары мен қонақтарына күн сайын жаңалық ұсынуда. Алматылықтар үшін ертеңгі уақытында қалай тиімді өткізем деген мәселе жоқ. Фестиваль көрерменін бір ай бойы жалықтырмайтын жоспармен келген. Шара барысынан қалыс қалмауға тырысып жүрген жұртшылық енді визуалды кітапхананың оқырманы атанды. Көрменің мақсаты бейне мен сөздің бір-біріне енуін, визуалды және мәтіндік басталардың өзара араласуын жарыққа шығару. Әр суретші өз еңбектерінде заманауи өмірге деген жеке көзқарастарын бейнелеп, жаңа жобаларын ұсынуда. 2008 жылы заманауи өнердің негізінде қаланған Владимир Смирнов пен Константин Сорокин қоры түрлі шығармашылық идеялардың басын қосып келеді. Нәсіліне, ұлтына қарамастан талантты суретшілердің есімін танытқан қор бүгінге дейін көптеген жобаларды жүзеге асырған. Соның бірегейі елімізде өткізіліп отырған қазіргі заманға лайықталған көрме. В этой выставке принимают участие три художника. Бұл жобада Прагадан Ивар Скравлес, Мәскеуден Миша Мос, Самарадан Андрей Сиайлып деген үш суретшіміз өз жұмыстарын ұсынған. Көрменің айтары, мәтін тек оқуға арналған әріптізбек емес, сонымен қатар көру елестету құралы. Соған сай кітапта ақпарат тасымалдаушы емес, көз алдыңызға түрлі бейнелерді ұсынатын көру алаңы. Кез келген көрініс мәтін құрай алады, ал мәтін мазмұнында тұтас бір оқиға жатыр. Біздің мақсат осы екі ұғымды біріктіре байланыстыру. Көрменің қақ ортасында Андрей Сиайлевтің текше аталатын жұмысы ерекше көзге түседі. Кірпішше қаланған кітаптар мәтін үйіндісі деген түсінікті береді екен. Көрменің және бір қатысушысы Миша Мост кенеп бетіне салынған геометриялық абстракциялар мен мәтін құрылымдарын кескіндеген. Жобаның үшінші мүшесі Ивар Скравлес картиналарында дүкеннің азық түлік салынатын таспасын көрсеткен. Түрлі тауарларды сатып алу барысында ақысы төленгенін айғақтайтын чектік құжатты әдеби шығармаға балайтын суретші тұтыну поэмасын өзінше ойлап тапты. Көрмедегі әр қатысушының мақсаты заманға сай дүние жасау. Яғни әркім өз түсінігімен қиялын көрермен назарына ұсынады. Бәрімізді біріктірген бір ой, ол мәтін мен бейненің байланысы. Осы тақырыпты негізге ала отырып, осы екі ұғымның ажырама сипатын көрсете алдық деп ойлаймын. Бір-бірінен туатын қос түсінік екі ара орын алмастырады алады. Сол заңды біз көрерменге дәлелді түрде жеткізгіміз келді.
Қауырт тіршілікке толы заманда кітап оқуға қолы босамайтындар бар. Кейбірі бұл үшін уақыт тапса, енді бірінің бұған уақыты тығыз. Осындайда ғаламтор деген әлемнен қысқа уақытымызға сай шолақ шығармамен санамызды азды көпті байтқандай боламыз. Осы әрекеттің жаңа бір нұсқасын көркем сурет көмегімен жүзеге асыруға болады. Демек, көзбен бір шолып әп сәтте ақпаратпен қаныға аласыз. Жоба мақсаты ұсыну, қабылдау әлбетте көрермен еркіне жүктеледі. Дала данышпаны абай, әсемпаз болма әрнеге өнерпаз болсаң арқалан дейді. Я, өнерлі адамға халықтың ықыласы мен құрметі ерекше екенін бәріміз жақсы білеміз. Таяуда Алматының Рейнгольд Клейер атындағы музыка мектебінің ұстаздары Парижде өткен өнер байқауынан жүлдемен оралды. Әңгімен әртпестеріміз тарқытады. Алматыдағы Глиера атындағы музыка мектебі өзінің 50 жылға жуық тарихында талай дарынды жастардың өнер жолындағы тұсауын кескен қасиетті орда. Мұнда жеткіншектерді 5-6 жасынан мектепке қабылдап, өнердің бірнеше түрінен кәсіби білім беріп шығарады. Сондай жас таланттың бірі Алуан Нұрғиса. Мен осы мектепке 3-ші сыныптан бері келдім. Мен ол кезде 8 жасымда болғанмын. Қазір фортепиано сыныбында 6-шы класс. 6-шы сынып оқимын. Домбыра классын бітірдім. Және де вокалға 3 жыл барып жүрмін. Фортепианодан Прагаға барып келдім, Парижға, Ниццаға барып келдім ойнап. Және әртүрлі орындар алдым. Бұл мектептің басты бір ерекшелігі оқушыларының шығармашылық концертін жиі өткізіп, оларды түрлі қалалық, республикалық, тіпті халықаралық байқауларға қатыстырып, өнерде шыңдалуларына мол мүмкіндік жасайды. Мұндай байқауларға оқушылармен бірге ұстаздарды да қатыстырып, олар да шеберліктерін байытады. Мәселен, осы жазда Алуа мен оның ұстазы Алина Францияға барып, бірнеше халықаралық байқауларға қатысып, жүлделі орындар алып келді. Был Карагандинский областной конкурс. Алғаш Қарағандыда оқып жүргенде республикалық байқауға қатысып, 3-ші орын алдым. Одан кейін Испаниядағы халықаралық конкурста 1-ші орынды иелендім. Ал биыл осы жазда Париж аспан астында деген байқауында шәкіртім Алуа екеуміз қатысып, екеуміз де 2-ші орын алдық. Мектептегі халық аспаптар бөлімінің тәлімгерлері де халықаралық байқауларда топ жарып, жүлделі орындар алып жүр. Солардың бірі Ақбота Қалымбек. Осы мектептің оркестрінің мүшесімін. Және де осы мектепте Нұргүл апай бастаған осы арнау домбырашылар және этнофольклорлық балалар ансамблінде қобызда және домбырада ойнаймын. Онымен қоса ән саламын. Ол осы ансамблмен біз Болгарияға барып, Солнце дружба мир атты фестивалінде бірінші орын алдық. Мен домбырамен де ол жерде бірінші орын алдым. Республикалық конкурстарды қоя тұрып, тіпті соңғы жылдар шетелге де шығып жүр. Биылғы жылдың өзінде біз Чехияда өткен, және Францияның Париж қаласында өткен байқауларда біздің шәкірттеріміз қатысып, домбыра мамандығы бойынша жүлделі орындарға ие болды. Динасилов Әлім, Ажаев, Абылай деген оқушыларымыз жүлделі орындармен оралды. Міне тіршіліктің алауын сөндірмей, қыркүйектің тағы бір таң атты. Қазір біреуіміз мектепке, енді біреуіміз жұмысқа жиналып жататын қарбалас шақ. Бүгінгі жаңа күн сәттілік әкелсін. Біздің таңғы жүздесіміз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.